Alright guys, so today we're going to be reacting to the match interview with Kazakhstan TV channel. This is going to be in English subtitles, so to make it easier for us. I'm very happy for that. We're going to jump in. It's going to be 21 minutes, and we're going to see some of the background for the match, which is great, since that gives us a little bit more the insight of who he is and why he's a very, very successful musician. Make sure you like to subscribe. Comment recommendation in the comment section below, and also for donation, links in the description. Let's jump in. Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер. Мына қолымдағы сурет бір қарағанда баланың шимайы ғана болып көрінуі мүмкін, бірақ сіз анықтап қараңыз. Бұл үлкен арманға бастаған жолдама. Ол бүгінде алты алашты ғана емес, алты құрлықты өнеріне табындырған әнші. Оның дауыс диапазоны музыка тілімен айтқанда 5-6 октавадан тұрады. Сонымен біздің бүгінгі қонағымыз Димаш Құдайберген. Саламатсыз ба? Хош келіпсің айналайын. Асырамақта жібердіңіз алтып сен. Қуаныштымыз. Біріншіден осы сұхбатқа дайындалғанда көріп отырмын, 3 жылдан бері отандық телеарналардың бірде біреуіне сұхбат бермепсің. Оныңыз рас. Бізге келісім бердің. Демек, interesting, because usually musicians, they want to be out there. They want to be out there and they want to just expose themselves. And the fact that he hasn't done it, he just kept quiet. Keep things in a very mysterious way. Арнасына деген көңілің ерекше болып тұр ғой. Әлбетте. Осы жылдар уақытында сұхбат бермеген себебім шетелде жүріп қалғаннан. Кеше ғана Минскіден оралдым. Минскіде 2-ші Еуропалық Олимпиада ойындарының ашылу салтанатында болдым. Yep. Мен өзіңнің парақшаңнан көрдім, Анна Нетребконың парақшасынан да көрдім. Игорь Крутой мен сахна сыртында тұрып, сен сахнада тұрсың, ал Игорь Крутой мынау менің әнім, Димаш орындап жатыр деп Анна Нетребкаға түсіндіріп жатыр, ал кейін Анна Нетребкаға біреулер жазыпты, Димаш қалай сізге деп. Ал Анна Нетребка жазады, уникальный голос, талант деп жазады. Ал менің есімде өз кезегінде сен Анна Нетребка менің бір тұтатын, яғни кумир тұлғаларымның бірі деп жазғансың. Анна Нетребко. Who's that? Анна Нетребко. Okay, we have to do some connections here, so hold on tight, folks. Anna Nebreko. Let's see here. Okay. Hold on, folks. Anna Nebreko. Anna Nebreko. Nebreko, this one. Who is she? Anna Nebrebko is a Russian-born Austrian operatic soprano who has performed at the Salzburg Festival Metropolitan Opera, Vienna State Opera, and the Royal Opera. Okay, so there's a connection here. Wow. She's not any, you know, parents. She's not Joe Smo. She's the real deal. Anna Nebrebko... Өнері былай тұрсын, ең алдымен рухани тұрғыдан ерекше бай адам. Сахнадағы өнер көрсеткендігін көрген кезде мен ерекше тамсанатынмын. Шіркін, осы кісінің жүрген сахнасында менде жүрсем деген балалық арманым болатын. Арман демекші, мынаның бәрі арман ғой. Сіз бұны үйдегі ата-анаңызға көрсеттіңіз бе, осындай арманым бар деп кезінде? Мынаның бәрі орындалып жатыр ғой қазір. Димаш деген дискің шықты. 37 секундта платина дискке айналып кетті. Аллаға шүкіршілік. 120 елде фан-клубың бар. Мынау домбыра, мынау мінекей музыкалық ән шырқауға керек. Күшейткіштер. Күшейткіштер, сахнада тұратын құрал саймандардың барлығы. Мынау кассета ғой деймі, е? Иә, бұл музыкалық орталық, және де мынау дыбыс күшейткіштері. Мынау гитараның дыбыс ұлғайтқышы, анау преамп деп аталады. Анау мен өзім, мен бала кезде... Мынау менің өзім, міне Димаш. 3 жасымда, қателеспесем 4 жасымда, 3 жасымда сондай жас шамаларында салған суретін. О, мен, дәсі ол, кішкентай кезімізде сол музыкалық құрал саймандарды
сахнаны салганды, сахнадагы өзүнүн турусун салганды сүйүп катты унататын. Бүгүндө психологтар, бизнес-тренерлердин баары аффирмация жасаңыздар деп жатат. Я болмаса, армандын картасын жасаңыздар деп жатат. Ону Димаш 3 жасында өтүп койгон. Сондуктан бүгүн үлкөн сахналарды багындырып отур. Сол армандын бири мурагатты сактау экен. Мына азыр экрандан көрөйүк. Мен же арманым шеги жок, бирок да осы армандардын эң басысын айта кетсек осы. Осы менин армамда халкымдын көңүлү жай, билимге бай болуун каалайм да. Are Kazakhstanians Asians or East Europeans? Seems like there's a mix of both. Let me see. Kazakhstanian Central Asia. Yeah, country in Central Asia. Okay, so there is Asians. Осы өскен соң осы қазағыма осы ықпал еткізетіндей үлесімді осы қазағыма осы жақсы жағына үлесін қосатын азамат болушы ғой менің ең басты арманым. Мінекей бәрекелді, ал өздеріңнің осы арман қуған жолдарыңда үлгі тұтатындай еліктейтін адамдарың бар ма? Қазақтың барлықта ғалымдары да, ақындары да, жазушылары да осы өзінің еліне ықпал еткізі осы үлесін тигізіп кеткен болатын. Мен осы ақын жазушылардан, ұлы тұлғалардан яғни осы үлгі тұтқан болатын. Солардың бірінде осы Абай Құнанбаев пен осы қазақтың екі қыз батыры осы Әли Әбі Мәншүкте үлгі тұтқан болатын. Себебі осы Man, Kazakhstan is beautiful. Look at that. That's beautiful. Wow. Абай Құнанбаев осы балаларға кішкенеде үлесімді тигізсем деген оймен қарасөздерді жазып осы керегін алып керек емесін алмай қойсын деген оймен жазған болатын. Ал осы Әли Әбі Мәншүк осы қазақ еліне осы бізді осы бейбіт өмірге бөлеген осы 20 жыл болса да өмір сүріп осы бізге ықпалын тигізгеніне алғысым шексіз. Қандай бала? Жақсы бала сияқты былай қарағанда. Димаш, үлкен-үлкен байқауларда, додаларда сен мұз жарғыштай бұзып кірдің. Міне осы 3 жылда Лондон, Мәскеу, Қытай, кеше Американың үлкен байқауларында болып қайттың. Бірақ мен сол 2 жыл бұрын, 3 жыл бұрын көрген қарапайым Димашты көріп отырмын. Ой, рахмет. Өзің бойыңда өзің айтып отырсың ғой, оқшауланғанды менің мамандығым соны талап етеді деп. Оқшауланғанда мен қалай өзгердім деп өзіңе сұрақ қойдың ба? Менің өмірім қалай өзгерді? Мен қалай өзгердім деп. Күнде бұл сұрақты өзіме қоямын әрине. Ұлы ғалым Омар Хайямның бір жақсы айтқан сөзі бар. Орысша оқығам, бұл цитатаны. Не завидуйте тем, кто удачлив и богат. Рассветом всегда наступает закат. Man, this guy he's just full of knowledge. Wow, he's just full of knowledge. Сол себептен мына қазіргі таңда менің өмірімде болып жатқан қызықты сәттер деп айтайын. Әрсіз өмір ол сөзің шынына келгенде бір уақытша нәрсе. Күндердің бір күнінде мен де сахнадан түсіп көрермендердің қатарына отырамын. Сол көрермендер қатарына отырған сәтте қасымдағы бұрын араласқан, бірге жүрген бауырларым немесе танымайтын көрермендер менімен жылы сөйлесу керек, мен оларға тік қарай білу керекпін. Ал бұл жеңіс тұғырына шығуға көмектесе ме? Дәл осындай ұстаным. Жеңіс тұғырына шығуға көмектесетін ең алдымен жаратушымыз. Amen. Amen. Одан кейін қасымдағы мені әр қашанда қолдап, әр басқан аяқ алысымды демеп жүретін, қолдап жүретін менің ата-анам. Әрбір адам өмірде рухани тұрғыдан дәріс алатын және де кәсіби тұрғыдан дәріс алатын өзінің ұстаздары бар. Менің өмірлік ұстазым, менің кумирім ол менің әкем алдымен және де анам. Содан кейін өзім ерекше елікте өскен бір ерекше жан бар. Есімде соны 99 немесе 70 жылдары 4-5 жас шамасында мен Ахмет Жұбанов атындағы Ақтөбе музыкалық колледжінің жанынан құрылған балалар мектебі бар. Сол мектепке сол 4-5 жас шамасында ең алғашқы рет табалдырықты аттап оқуға түскен. Және де ең алғашқы жылында сахнаға шығып, мені
жүргүзүүчү алдарыңызда болашак Марат Айтымов деп сөйтип кабылган болот. Ал мен Марат аганы кичинтай кезимден бери үйдө көрөтмүн. Ол кисилер ол кезде жаш шаармашылык бир изденүүсүндө ылгыйды. Бала кезден бери Марат аганын сыныбында окусам деп армандайтынмын. Марат ага мага Марат Сага. Тек гана кәсиби тургудан биликтүүлүгүмдү арттырган адам эмес мен үчүн. Ол киси мени өнөргө және де сонымен қатар өмірге үйретті. Жақында Ақтөбеге барып келгем. Марат ағаның класына бердім. Екеуміз жаттығуды жасадық. Қазіргі таңда шетелдік мұғаліммен айналысып жүрмін вокалдан, бірақ ол кісінің алдында өйтіп қобалжымай едім, Марат ағаның алдында қобалжып бастадым деп айтамын. Isn't that interesting, even the way he's talking about his teacher? It's like, if I'm close to him, I'm not worried about... Let me see. Екеуміз жаттығуды жасадық. Қазіргі таңда шетелдік мұғаліммен... Mostly I practice vocal with a foreign teacher, but in front of him, I don't worry so much. That's an interesting way to just put it the way, because usually it's the other way around. Айналысып жүрмін вокалдан, бірақ ол кісінің алдында өйтіп қобалжымай едім, Марат ағаның алдында қобалжып бастадым деп кәдімгідей. Марат аға. Өлейім, ағайдың бір кәдімгідей мысы басады әлімге дейін. Димашжан, мен музыкалық талғамың жайлы сұрағым келіп отыр. Әрине, сен де мен де бүгінгі қазақ шоу-бизнесіндегі аяқ алысты жақсы білеміз. Жалпы талғамды, Бұқараның талғамын жақсы білеміз. Соның арасынан сен тағы да оқшауланып, мүлде басқа музыкалық ортаға бет бұрдың. Кәдімгі бастауы бар, қайырмасы бар тойдың әндері емес, көңіл көтеретін әндер емес, жұбату әндер емес, кәдімгі үлкен күрделі формада жазылған шығармалар сенің әу бастағы бетбұрысың түсінікті болды. Бірақ сен дәл осындай үлкен байқауларға қатысып, ән индустриясында, әлем индустриясында өзімнің орнымды табам деп діттеген мақсатың сол болды ма? Әлде қайтып келіп осы жерде еңбек етіп, көппен бірге ұлы тойды бірге көрем дедің бе? Енді қазақта халық даналығы айтады, ормансыз бұлбұл армансыз адам дейді. Менің бала кезгі... I have to write that down. Wow. A man without a dream is a nightingale without a forest. Қазақта халық даналығы айтады, ормансыз бұлбұл армансыз адам дейді. Менің бала кезгі аңсаған армандарым, көздеген мақсаттарым орындалып жатқандығы енді Алланың қалауымен шығар, бірақ өзім ұнатқан музыкалық бағыт ол сәл өзгеше, ол поп жанрында жатқызу болмайды, оны опера жанрында жатқызу болмайды. Өйткені неоклассика, кроссовер деген бағытты дамыту, өзімді сол бағытта сынап көрсін деймін. Бұл әндермен танымал болу өте қиын ғой. Өте қиын. Бұл Уитни Хьюстон, я болмаса Фредди Меркуридің алған жолдары, я Селин Дионның алған жолдары. Бұған үлкен нарық керек. Ол нарыққа шығу жолдары өте қиын. Бірақ мен бұл бағытпен шектеліп қалғым келмейді, өйткені мысалы, Рэй Брэдбэрэйдің бір тамаша сөзі бар. 17 жаста адам, мен бәрін білем десе, ол жарасады дейді. 27 жасқа келген адам, мен бәрін білем десе, ол 17 жаста дейді. Сол себептен, алдағы уақытта, тағы бір 10 жылдықтан кейін, мен дәл бүгінгі де Димаш болмау керекпін. That's an interesting saying. Жыл сайын, өзімнің біліктілігімді жетілдіру мақсатында көп еңбектену керекпін. Музыкалық оқу орындарында оқып жүргендігіме 20 жылдан асыпты. 25-семін. Өзіңнің сөзімен келтірейін. Славян базарынан оралған кездегі бір сұхбатыңда өзің айтасың. Мен өзім структурасын жасаймын. Мен өзім стратегиясын жасаймын. Өз сөзіңмен айтқанда, а потом сам понтуюсь депсің. Де, ол... Мысалы, музыкалық продюсирование деген ұғым бар. Музыкалық, мен өзімнің репертуарымдағы әндерді құрылымын
ән құрылымын басталуын субтонда. Және де дамуы, развитие, ортаңғы бөлігі. Және де соңғы бөлігі, кульминация деп айтады, шарықтау шебі. Соның бәрін өзім құрастырам. Ортасында аспаптық мелодия жолдар керек болса, оны азмас шығарам, содан кейін соны ән өрлеуші досым, менің тамаша ағам, Ерлан Бекчурин деген ағама үлкен-үлкен рахмет айтым келеді. Сол жігіт менің тапсырысымды қалай ойлайын, дәл сол қазалпында шығарып береді. Оған үлкен шеберлік керек деп ойлаймын. Димаш, ал енді мына кішігірім диапазоннан бастап 4-5 октаваға өсіру, даусыңды кеңейту, бұл табиғаттан берген сенің көмейдегі бұл шығеттер ме, әлде күнделікті кәдімгі спорт залындағыдай жаттығулар ма? Осының ғажайыбын, сиқырын ашшы бізге, жұмбағын. Көбісі айтып жатады, 1% талант, 99% еңбек деп. Еңбек арқылы адам жетіледі, еңбек арқылы адам өседі, бірақ дегенмен алдымен табиғат, және де сол Алланың берген өнерін, аманат етіп берген өнерін біз міндетті түрде күнделікті немесе күнара дайындалып жетілдіру керекпіз. Ол дейтін үлкен бір спорт секілді. Негізінде енді әргім, мысалы, мен даусымды 3-ші октаваға дейін көтерейінші десе, әргімнің қолынан келе бермейді ғой. Сен үшін бір жаңалық болып, бүгін мысалға сен 3-ші октаваға жетіп, я болмаса 4-ші октаваға дейін көтер. О, бүгін тағы бір биікті алдым, бүгін тағы да бір сатыға көтерілдім деп отырдың ба? Әлде бір күнде сол 4 октаваң бар екенін түсіндің ба? Жоқ, ол әрине табиғаттан берілген даус, сонымен қатар мына вокалмен айналса келе бір 3 тон көлемінде жоғарғы нотлардағы 3 тонды, төменгі нотлардағы 3 тонды ол уақыт өте келе тәжірибемен іске қосуға болады. Тағы да Марат Айтемовтың мектебі. Әрине. Қазақстанның вокал мектебінің жемісі ғой бұл, солай бұл. Now, what percentage is talent and what percentage is hard work? He said 1% is just talent and 99% of it is just hard work. Now, how true is that? I don't know, because it's very rare. And believe me, folks, I've been around a lot of singers. And it's just very rare to see someone with such talent. They can go up and down this easily. Not only very high, but very low. Әрине. Сондай болса. Төменгі нота қайсы? Есімде жоқ, әр кезде әртүрлі. Әр кезде әртүрлі. Ал жоғарғы? Әр кезде әртүрлі. Құпия демек. That is very hard. That is very hard. Мен негізі бұл дауыс диапазоны қанша, 6 октава, 5 октава, 6 октава деп айтып жатқанда, мен оған аса мән бермесе екен деймін. Ол тек қана менің құралым. Менің басты мақсатым адамды мына күнделікті өмірден сәл алсатып бір ойдан құрастырылған дүниеге апарып келсем деген ниет. Димаш, Әл-Фарабидің өз айтқан ғой, музыка деген тұнып тұрған математика деп. Ал енді стратегиялық тұрғыдан алған кезде сен үлкен байқауларға кәдімгі қол бастайтын көшбасшы, қолбасшы сияқты дайындаласың. Немесе үлкен додаларға шығатын гроссмейстер, шахматшы сияқты өзіңнің бәсекелестеріңді зерттейсің түбегейлі. Яғни сен оның осал тұсын білуің керек. Міндетті түрде. Қай жерде сен басып озасың оны,
Я болмаса өзіңнің осал тұсыңды зерттейсің. Славян базары алдында сен сол Витебске баратын қыз жігіттердің бәрінің әндерін дәл солай зерттеп шығасың. Иә. Мына мен мынадан кейін сахнаға шықсам, демек мен мына жағын көрсетуім керек. Жаңа өзің айтпақшы, керек жерінде ең бір жарқыраған тұсын көрсетуім керек. Гауһарды күнде жылтыратуға болмайды. See how the even in this recording, I don't know where the recording is. The transition is so smooth, it's crazy. Сол сияқты. Міне осы тұрғыдан байқауға қатыссам деген жастарға не айтасың? Қалай дайындалу керек? Вокальная постановка деген ұғым бар. Мына дауысты қою керек. Иә. Негізі әрбір әнші ең алдымен байқауға бармастан бұрын немесе сахнада жүрген әнші өз-өзіне сұрақ қою керек. Мен мына байқауға елдің атынан баруға немесе қазіргі таңда еліміздің үлкен сахнасында өнер көрсетуге лайықтымын ба деген ең алдымен. Сол сұрақты күнде қоятын болса, өзіне адам әлбетте ілгері басады. Лучиано Паваротти деген үлкен атақты опера әншісі әлемнің номер бірінші дауысы бола тұрып, номер бірінші теноры бола тұрып, өле-өлгенше жасы 70-ге келгенше мұғаліммен дайындалған. Өйткені сырт жақтан құлақ керек. Адам әнші өзін ешқашанда дұрыс естімейді. Ешқашанда дұрыс естімейді. Оған әрқашанда дауысы әдемі болу керек. Сен күніне қанша сағат жұмсайсың дайындалуға? 3. Сені кім тыңдайды? Мұғалім ретінде Қытайда мұғалім бар. Сол үлкен мына Азияның және де Еуропаның үлкен шоқ жұлдыздарын дайындайтын кісі екен. Сол кісімен дайындалып тұрамын, бірақ кейде уақыт болмай жатқан кезде клавишті алып аламын да өзім кесандықта ойнап отырып өзімді баптауға тырысамын. Әзербайжанның атақты әншісі Полат Бельбюлёглы Славян базарында өткен үлкен жобада өзіңе қолыңа жүлдеңді ұсынып тұрып, мальчик из Казахстана просто уникальный. У него практически три голоса в одном. Хороший низкий, средний нормальный и альтина. Это очень редкий голос. И он очень профессионально пользуется всеми тремя голосами. Наверняка мы видим будущую звезду деген екен. Бұл 15-ші жылы болған оқиға. Ал енді Полат Бельбюлёглының өзі ана мақамдарға салған кезде, Әзербайжанның атақты халық мақамдарына салған кезде, ол кісі де дәл осылай төменгі, жоғарғы дыбыстарды жуанын да, қоңырын да әп-әдемі біледі және бұлбұлша сайрайды. Бүлбүл деп бекер айтып жатқаным жоқпыз ғой. Иә. Ал енді тағы бір сұрағым. Дайындыққа келген кезде таеквондо, я болмаса сен айналысқан жүзу. He does taekwondo and swimming. All right. Спорты. Саған көмектескен шығар мына өкпеңді дамытуға, дауыс қоюға керекті сол тәсілдерді қолдануға. Әрине, мен жасөспірім кезімде қателеспесем таеквондомен айналыстым. Қызыл поясқа дейін жете-жетпесе айналыстым да уақыт тапшылығынан маған сол кезде таңдау керек болды, немесе мен сол таеквондомен айналысып жүрген. Я спорт, я музыка. Өйткені үлгере алмай бастадым кішігірім. Және де оның үстіне мына ішкі құрылысымда кішігірім ақаулар пайда болды. Денсаулық сыр бере бастады. Иә. Содан кейін қойып кеттім. Және де бір қателеспесем 5 жыл қатарынан ба мен жүзумен айналыстым. Жүзуді өте қатты жақсы көретінмін мен. Мен әлі күнге дейін қай елде болмайын, қай қалада болмайын. Өзім қоныстанған қонақ үйдің ішіндегі бассейнге барып, өзімді шынықтырып тұруға тырысамын. Өйткені мына вокал деген кәдімгі таза спорт ол. Таза спорт. Ол таза математика. Мына дыбыс алған кезде оны диафрагмаға жіберу, диафрагмадан атқылап барған үлкен ураган, иә, ураган ол мынақтағы грудной резонатор деген бар. Маска, мына мұрын қуысындағы резонатор, бастың резонатор. Иә. Сол резонаторға күшпен бару керек. Мынау мұржа болып тұру керек қой. Иә. Ол кәдімгідей мына химический процесстер жасап жатады ғой. Сол кезде өзіне өзі көтеріледі ғой. Сол сияқты былайынан тынысын көтеріледі, ауа көтеріледі.
Бирок тынысын көтөрмөй керек, көйдө көтөрмөй керек. Унун өзүнүн заңдылыктары бар. Жана де ал мен күндө бул шыгыттерде жумуш жасатып туруп шугулдануу керек. Вау. Вау, вау. Вау. I mean, this is very deep when it comes down to whose Dimash is, and I didn't know this organ was failing. He was in Taekwondo, and then now he's doing right now, like, you know, swimming. I'm wondering how bad it is, or if it was bad, if it, you know, it became no, he recovered from it. But folks, this is good to just, you know, go to deep into baseball, or, you know more about who they are beside the music, because with that you can get some glimpse of why they're who they are. Man, wow, very humble guy too, huh? Right? Even he just looking down respectfully, you know. And when it comes down to musically, yeah, he's talking about the areas where resonate, you know, head boys and everything. He's not any Joe Schmo musician. He's the real deal. Let me know what you guys see in the comment section below, and I always see you in the next one.